Ұлт жоспарында көрсетілген талаптарға сәйкес Б корпусындағылар бір мекемеден екінші мекемеге ауысқанда міндетті түрде ашық конкурстан өтеді. Бірақ бұл ереже бірінші басшының көмекшісі, кеңесші және баспасөз хатшыларына қатысты емес. Осы және өзге де заңда көзделген талаптарды Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері министрлігінің оңтүстік Қазақстан облысы бойынша департаментінің басқарма басшысы Абдулла Есімханов түсіндірді. Оның айтуынша, мемлекеттік қызметке алғашқы қадам үш кезеңдік іріктеу негізінде төменгі лауазымнан басталады. Бірінші кезең тестілеу, екінші жеке қасиеттерді бағалау және үшінші әңгімелесу кезеңі. Аталған кезеңдерден өткендерге тәлімгерлер бекітіліп, 3 айдан 6 айға дейін сынақ мерзімі жарияланады. Ескере кететін жайт, бірінші және екінші кезеңдегі конкурстарға қатысу үшін тестілеуден өтудің қажеті жоқ. 2016 жылдың 1 қаңтарына дейін резервте тұрған азаматтар мерзімі аяқталғанға дейін лауазымдарға тағайындау мүмкіндігі беріледі. Ал мемлекеттік қызметшілер үшін еңбекақы төлеу жұмыс нәтижесіне қарай болады. Яғни атқаратын жұмыстың күрделілігі және стратегиялық мақсаттарға жетуге қосқан үлесі арқылы табыс мөлшері анықталады. Бірінші кезекте сол мекеменің ішінде қызметкерлердің арасында конкурс болады, ішкі конкурс болады. Егер де оның ішінен анықталмай жатса, мысалы, басқарма басшысының орынбасары лауазымына, онда осы сыртқы уже мемлекет қызметшілерінің арасында осы облысымыздағы барлық мемлекет қызметшілер қатысады. Оған бұрынғыдай тестілеуден өтіп сертификат алудың қажеті жоқ. Мемлекет қызметшілер қатысады, солардың арасынан лайықты деп табылған азамат кәсібилігіне, біліміне қарап сол азамат тағайындалады.